арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Еліміздің шығысындағы апатты жағдайлар әлі де азаймай тұр. Бұқтырма су қоймасындағы мұздың көтерілуінен Қатонқарағай ауданының Ақсу барлық аудандарында 30 шақты үйді су басты. Бұл туралы өңірдегі меншікті тілшіміз Олжас Керейхан хабарлады. Оның айтуынша баспаналарын су шайған 20-дан аса тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген. Кешелі бері екі ауылда аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің құтқарушылары жұмыс істеп жатыр. Елді мекендегі оқиға біздің жіті назарымызда болады. Шығыс Қазақстандағы Зырян ауданының да үш ауылын тасқын су басты. Малеевка, Зубовск, Соловьевада құтқару жұмыстары қауырт жүріп жатыр. Ауданына құрылған жедел штаб жергілікті деңгейде төтенше жағдай жариялады. Мамандардың айтуынша ахуал күрделі. Үш ауыл бойынша 11 эвакуациялау бекетіне 700 адам көшілген. Туыстарының үйін паналап отырғандар да бар. Айта кетейік, табиғи апатқа қарғын су мен жауын салдарынан Бұқтырма өзенінің көтерілуі себеп болды. Қазір ауданға қосымша көмек жіберіліп, зардап шеккен халықпен психологтар жұмыс істеп жатыр. Құтқару шараларына 240 адам мен 52 техника жұмылдырылған. Медик, психолог с нами работает, нам поддержка. Қазір бізбен психологтар жұмыс істеп жатыр. Мұндай қолдаулар өте қажет. Үйімізді толықтай су алды. Біз өзен көтеріліп, ауа райы бұзылатынын білдік, бірақ осындай деңгейде жағдайымыз қиындайды деп ойламаған едік. Шығыс Қазақстан облысында соңғы бір тәулік ішінде 263 үйдің ауласынан су сорғызылды. Бұл жұмысқа құтқару және коммуналдық мекеме мамандары жұмылды. Үй аулалары жалпы мөлшері 70 мың текше метр судан тазартылды. Бұл туралы толық мәліметті қазір бізге Ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар жөніндегі комитетінің ресми өкілі Руслан Иманқұлов телефон арқылы баяндайды. Шығыс Қазақстан облысында бір тәулік ішінде 263 тұрғын үйлерден су шығарылды. Төтенше жағдайлар комитетінің құтқарушылары мен коммуналдық қызметкерлер жұмысқа жұмылдырылды. Бүгінгі күнге дейін шұғыл мәлімет бойынша 70 мыңнан текше метр су шығарылған болатын. 700 қап өткен тәулікте құммен қоршау қойылды. Және 200-ге жуық техника тәулік бойы үздіксіз жұмыс жасауда. Жалпы негізгі жұмыс Семей қаласында және Зырян, Қатонқарағай, Шыманай аудандарында жүргізілуде. Өткен тәулік ішінде тек Зырян ауданының өзінде ғана 400-ге жуық адам эвакуацияланды. Барлық қауіпті учаскелерде бақылау посттары қойылды. Құтқарушылар, қызметкерлер, құтқарушы қызметкерлер тәулік бойы үздіксіз жұмыс жасауда. Жалпы төтенше жағдайлар комитетінің өзінде де, Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің де өзінде де шұғыл штабтар жұмыс атқаруда. Шығыс Қазақстан облысы Көкпекті ауданындағы Самарсу қоймасында су деңгейі түскен жағдай тұрақты. Бұл туралы біздің тілшілерімізге аудан әкімінің міндетін атқарушы Марат Теміржанов хабарлады. Облыстық және аудандық төтенше жағдайлардың алдын алу қызметтерінің біріккен күшімен жағаны бекітіп, су қоймасын мықтады. Ал Семейдегі ахуалға келсек, мұнда да жағдай тұрақталып келеді. Соңғы мәліметтер бойынша Мирный кентінде әлі екі үй су астында, жалпы 21 аула көлігіп тұр. Қала бойынша бұл жұмыстарға 40 шақты техника, 60-тан астам адам жұмылдырылған. Көрші облыстардан да қосымша көмек келіп жатыр. Конечно, должны помогать. Мы же соседи. Әрине, көршілеріміз қиналып жатқанда қалайша қол қусырып отырамыз. Көмекке келдік. Бұл жердегі жұмыстың күрделілігі, ауа райы тұрақсыз. Бүгін міне аяз болып су қатып қалды. Соған қарамай құтқару жұмыстарымен шұғылданып жатырмыз. Барлығы Павлодардан 3 техника, 10 шақты адам келдік. Ал синоптиктер алдағы күндері ауа райы құбылмалы болады деп отыр. Еліміздің оңтүстік және оңтүстік шығысында атмосфералық ағындардың өтуіне байланысты мол жауын шашын түседі. Оңтүстіктің кей жерлерінде нөсер жауады. Кей аймақтарда тұман түсіп көктайғақ болады. Мамандар жел күшейіп оңтүстікте найзағай бұршақ күтіледі деп болжап отыр. Солтүстік Қазақстан, Шығыс Қазақстан облыстарында да тұман көктайғақ болады. Сондай-ақ бұрқасын түседі. Жахан жаңалықтары. Йемендегі Хадейда портында өрт шықты. Тілсіз жау Біріккен ұлттар ұйымының азық түлік бағдарламасына тиесілі қоймада тұтанған. Апат кезінде гуманитарлық мақсаттағы азық түлік пен төсек жабдық және алғашқы көмекке қажетті заттар түгел жанып кетті. Өрт сөндірушілер жалынды өшіруге күш салғанымен азық түлік пен мүліктерді арашалап қала алмады. Айта кетейік, Қызыл теңіз жағалауындағы Хадейда бүлікші хуситтердің бақылауында. Олар Сауд Арабиясының коалициясы қолдайтын үкіметпен қарулы қақтығыс жүргізіп келеді. Үш жылға созылған соғыс тұрғындары титықтатып жіберді. Бүгінде халықтың 4-тен 3 бөлігі, яғни 22 миллион адам гуманитарлық көмекке мұқтаж.
Саяси партия өкілдермен сөйлесіп, мәселенің мән-жайын түсіндірдік. Оларды да тыңдадық. Екінші тараптың да пікірін білдік. Бәрі де жанжалды тоқтатуға мүдделі, және тығырықтан шығар жол іздейді. Ресейдің Кемерово облысын 21 жыл бойы атқарып келген Аман Төлеев мәлімдеме жасап, өз қызметінен кететінін айтты. Кемерово 25-ші наурыз күні қайғы жамылды. Өрт салдарынан 64 адамнан айырылдық. Көпшілігі балалар. Осы оқиға менің де қабырғамды қайыстырды. Дүниеден өткендердің туған туыстарынан тағы да кешірім сұраймын. Мен де күйзелісте жүрмін және бұдан әрі аймақты басқаруым дұрыс емес деп шештім, деді Аман Төлеев. Ал Венесуэла билігі 68 адамның өмірін жалмаған өртке қатысы бар деген күдікпен 5 полиция қызметкерін тұтқындады. Бұл туралы елдің бас прокуроры хабарлады. Қамауға алынғандардың арасында колония директорының орынбасары да бар көрінеді. Іс өндіріске жіберілді. Еске сала кетейік, Карабоба штатындағы түрме 28 наурыз күні өртенді. Жазасын өтеушілер түзеу мекемесінің ішінде бүлік шығарып от қойған деген дерек бар. Ресми мәліметке қарағанда 68 адам қаза тапты. Оның екеуі туыстарымен жүздесуге келген әйел екен. Куәгерлер өртке дейін түрме ішінде атыс болғанын айтып отыр. Үндістанның Индаур қаласында 4 қабатты қонақ үй құлап, 10 адам қайтыс болды және 7-еуі жараланды. Оның 2-еуі ауыр халде. Құтқарушылар үйінді астынан 9 адамды құтқарды. Мамандар әлі де қиранды астында қалғандар болуы мүмкін екенін айтады. Іздеу құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Куәгерлердің айтуынша, қонақ үйге автокөлік соғылған. Жылдамдығын тежей алмаса керек. Дегенмен бұл ақпарат әлі ресми расталған жоқ. Айта кетейік, қонақ үйде 25 бөлме болған. Оның астыңғы қабатында мейрамхана мен дүкендер орналасқан. Сарваты автовокзалына жақын орналасқан қонақ үйет. Қазір үйінді арасынан 10 адам табылды. 8-і жан тәсілім етіпті. Екеуіне медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Қырғызстанда археологтар мен мұражай қызметкерлері жетіспейді. Осының салдарынан көнеден қалған мұраларды іздестіріп, қазба жұмыстарын жүргізу қиынға соғып отыр. Тіпті ғалымдар ежелгі жәдігерлерді тапқанымен оның мұражайда ұзақ уақыт сақтау мүмкін болмай тұр дейді. Себебі экспонатқа тиісті күтім жасай алатын маман жоқтың қасы. Бүкіл Қырғызстанда небары 10 археолог жұмыс істеп жүр. Әрине, ежелгі тарихы бар мемлекет үшін бұл жеткіліксіз. Ғалымдардың айтуынша, іздестіру және қазба жұмыстарына қажетті қаражат бөлінсе, елдің әрбір аймағында көптеген жәдігер табуға болар еді. Алайда қазір осы іспен көбіне ғылым академиясының мамандары емес, қара қазушылар деген атпен белгілі адамдар айналысып жүр. Ал олардың негізгі мақсаты елдің тарихи мұрасын сақтау емес, пайда табу. В одной из частных коллекций хранится очень интересный, уникальный предмет. Жекеменшік коллекциялардың бірінде Талас алқабында табылған өте бір қызық теңдесі жоқ зат бар. Бұл асыл металдан жасалған әшекейлі белдік. Оны жергілікті бір тұрғын тауып, өзге біреуге сатқан, ал ол өз кезегінде тағы бірде біреуге сатып, ақыры жекеменшік жиынтыққа түседі. Тағы бір түйткіл экспонаттарды дұрыс сақтау мәселесі. Уақыт өтісімен көне заттар тозады. Сол себептен жәдігерлерге мұқият күтім қажет. Алайда елде экспонаттардың дұрыс сақталуын қамтамасыз ететін тиісті мамандары жоқ болғандықтан ресейлік мұражайлардың көмегіне жүгінуге тура келеді. Өкінішке орай қызметтің бұл түрі арзан емес. Сол себептен қырғыз ғалымдары осы салада өз мамандарымызды дайындау қажет дегенді алға тартып отыр. Заработная плата. Ғылыми қызметкерлердің жалақысы 3000-нан 6000 сомға дейін. Сондықтан бұл салаға жас мамандарды тарту қиын. Ал бүкіл әлемде археология мен этнография маңызды ғылым саналады. Сәйкесінше мұражай қызметкері болу үлкен абырой. Парламент депутаттары алдында осы мәселені көтерген мәдениет, ақпарат және туризм министрі Султан Жумагулов Қырғыз ұлттық университетінде мұражай мамандарын дайындайтын кафедра ашуды ұсынды. Әзірге білім министрлігінен осы ұсынысқа жауап түскен жоқ. Бірақ ел тарихын сақтап қалу үшін мұны кешіктірмеу қажет, дейді олар. Қара қазушылардың жұмысына заңмен тыйым салу қарастырылғанымен, бұл археологтар мен мұражай мамандарының жетіспеушілігін шешпейтін анық. Дариға Ташханова, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Қырғызстаннан. Пхеньянға поп-музыкант, спортшылар мен журналистер ден құрылған делегация атпасын тіреді. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Ренхап агенттігінің дерегінше 120 адамнан тұратын делегация құрамында солтүстік кореялықтар арасында кең танымаланшы Чо Йон Пхиль, Ред Вельвет және Girls Generation топтары бар. Сапар барысында спортшылар да өз өнерлерін көрсетеді. Айта кетейік, оңтүстік кореялық музыканттардың бұл елде концерт бермегеніне 10 жылдан асып кеткен. Ал Пхёнчханда өткен қысқы ойындарға солтүстік кореялық спортшылар мен
Бірқатар жоғары шенді келген соң, кекел арасындағы қарым-қатынас жақсара түсті. Осыдан кейін Сеул де Пхеньянға арна өкілдерін жіберді. Жамбылдықтар электронды үкімет порталының мүмкіндіктерін барынша пайдалануда. Бұл жүйе әсіресе мүмкіндігі шектеулі жандарға қолайлы болып отыр. Мәселен, паралимпиада чемпионы Зүлфия Хабидуллина үйде отырып-ақ керек құжатына қол жеткізгенін айтады. Спортшыға халыққа қызмет көрсету орталығының мобильді тобы көмекке келіп, анықтамаларды электронды түрде рәсімдеуді үйреткен. Соның арқасында қазір чемпион бұл іске көп уақытын шағындамайды. Ал жалпы қазіргі таңда электронды үкімет порталы арқылы 400-ден астам түрлі анықтамалар тез арада алуға болады. Мне очень понравилось, удобно. Мен бұрын мұндай мүмкіндіктің бар екендігін білмеген екемін. Өте қолайлы. Порталға өзің кіріп қажетті шаруаны тыңдыруға болады. Ол үшін ешқайда барудың қажеті жоқ. Бұл біз үшін өте тиімді болып отыр. Қарағандылық педагогтар оқу үрдісін цифрландыру мәселесін халықаралық деңгейдегі мамандармен талқылады. Қала мектептерінде оқу трансформациясы бойынша дөңгелек үстел, семинарлар мен мастер-класстар ұйымдастырылды. Робототехника және жаратылыстану пәндерінің оқытушыларын, шәкірттің пассивтік тыңдаушыларынан активті түріне өтудегі цифрлық ағарту ортасын жасауға үйретті. Мысалы, робототехника сынды пәнаралық бағдарлама балалардың тек қана математика, физика және информатика бойынша білімдерін арттырып қана қоймай, олардың ойындағы жобаларын іске асыруға да септігін тигізеді. Қазір облыстың көптеген мектептерінде робототехника пәні оқытылуда. Робототехника ақырындап лауазымды жұмыстарды ығыстырып, олардың орнын басуда. Болашақта әрбір адам робот жасаумен, не болмаса оларды жөндеумен, программалық жабдықтауды жасау сияқты ақпараттық технологиялармен байланысты жұмыс атқарады. Біздің міндетіміз оларды осы өзгеріске даярлау. Ал Ақмола облысында 2000-нан астам бала робот құрастырумен айналысады. Аймақ мектептерінде қазір 119 робототехника кабинеті бар. Осылайша оқушылар арасында аталған сала жақсы дамып келеді. Өңірде жыл сайын робот құрастырушылардың арнайы конкурстары өткізіліп тұрады. Сонда кезекті сайыстардың бірі Ақмола Robotics Challenge. Оған облыс көлемінен 180 бала қатысып, құл темірлермен күш сынасты. Бұл байқа облыстық деңгейде биыл екінші жыл ұйымдастырылып отыр. Қатысушылардың қатары да осы жолы көбейген. Туындылар да түрленіп келеді. Балалардың жас деңгейі мен біліктіліктері де әртүрлі. Қаншама қол темірлерді құрастырып тастаған тәжірибелі оқушылардан бастап, бұл саланы енді ғана меңгеріп жүргендері де бар. Мен көп естідім, робототехника ол тек қана ұлдарға керек, ұлдар онымен қатысады. Бірақ былайша айтқанда мен оған үйренген жоқпын. Мен олдар қайта қатысады, егер ол интеллектуал сайыс болса, сонда қатысқым келеді. Осы екінші облыстық робототехника келіп тұрған мен жалғыз қызбын. Құл темір құрастыру ісі қазір қала мектептерінде ғана емес, аудан ауылдардағы білім ошақтарында да кең қанат жайып келеді. Бүгінгі сайысқа қатысып отырған жалғыз қыз бала Мәлика Жаманбаева Қорғалжын ауылынан келіп отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, енді мұндай сайыстар жиі өткізіліп тұрмақ. Осындай дарынды балаларды бізге ары қарай дамыту үшін осындай ауқымды конкурстар өткіземіз. Осындай конкурстарға болашақты мамандар ретінде дайындаймыз. Машиностроение демекші осындай да басқа да конкурстар арқылы біз балалардың техникалық мүмкіншіліктерін дамытамыз. Көкшетаудағы робототехника клубында қазір 160 бала құл темір құрастырудың қырсырын меңгеріп жүр. Мұндағы мұғалімдердің сөзіне сенсек, соңғы жылдары балалар арасында темірге жан бітіруге деген қызығушылық күрт өскен. Біз клубқа 4 жастан бастап 17 жасқа дейінгі балаларды қабылдаймыз. Әсіресе бүлдіршіндердің қызығушылығы айрықша. Бәрін білгісі келеді, роботты зерттеуге ұмтылады. Дәл осы құлшыныстары есейгенде де сақталып қалса, болашақта олардан мықты робототехниктер шығады. Робототехникадан сабақ беретін мұғалімдер дайындау жағы да күн тәртібінен түскен емес. 2016-2017 жылдары аймақта бас аяғы 200-ден астам информатика пәнінің мұғалімдері қол темір құрастыру ісінің оқу курсынан өтіпті. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, хабар 24.
Қазақстандық боксшы Батыр Жүкембаев Канадада кәсіби бокстағы өзінің 12-ші айқасында жеңіске жетті. Ұтылып көрмеген отандасымыз 30 жастағы мексикалық Ноэ Нунесті тізе бүктірді. Бірінші орта салмақтағы 8 раундтық жекпе-жекті Жүкембаев алғашқы раундтың 35-ші секундына техникалық нокаутпен аяқтады. Сондай-ақ бүгін қазақстандық тағы бір былғары қолғап шебері Абылайхан Құсайынов кәсіби бокстағы 8-ші жеңісін тойлады. Ол мексикалық Хильберто Мессаны 8 раунд бойы соққының астына алып, төрешілер шешімі бойынша үздік атанды. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар.